Асфальт бетон жамылғысының өзіндік бұзылу түрлері бар. Солардың бірі қыстағы қақаған аязда шытынап жарылып кетуі. Бұл жол саласындағы мамандарда толғандырып келген әлемдік мәселе. Міне, осы асфальт бетонның жарылуының себебін 2016 жылы Қазақстан жол ғылыми зерттеу институтының ғалымдары зерттеп тауып, әлемдік жол ғылымы саласында теңдессіз жаңалық ашты. Әлемді таңғалдырып отырған ғалымдар кімдер? Олардың тапқан жаңалығы қандай? Сонымен бүгінгі ерен еңбек бағдарламасында біз Қазақстан жол ғылыми зерттеу институтының жұмысы жайында айтамыз. Қызықты ақпараттармен бөлсеміз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Жұмысын 1959 жылы Одақ жол ғылыми зерттеу институты болып бастаған мекеме 1993 жылдан Қазақстан жол ғылыми зерттеу институты акционерлік қоғамы деп аталды. Мекеме ғалымдарының соңғы 10-15 жыл бойы үзбей жүргізген зерттеуінің нәтижесінде ашылған ғылыми жаңалықты Ресей Жаратылыстану ғылымдар академиясы және ғылыми жаңалық ашу мен өнер табыстар авторларының халықаралық академиясы мойындап, жаңалық авторы Бағдат Телтаевқа диплом тапсырған еді. Біздің ғылыми жаңалығымыз қандай мәселелерді шешті? Біз ең алдыменен осы бүгінгі ғылым жетістіктерін пайдалана отырып, мынау асфальт бетон жамылғысының төмегі температуралық жарылуын физикалық құбылыс екендігін, өз алдына жеке құбылыс екендігін көрсеттік және біз оны дәлелдеп бердік. Төмегі температуралық жарықтардың санының бейтарап өспейтіндігі, оның не себептен өсетіндігі және оның логарифмдік заңдылығы арқылы өсетіндігі олардың санын біз дәлелдеп шықтық. Ауаның температурасының төмендеуіне байланыстылығын көрсетеді. Біз осы заңдылықты да анықтап, тарттық. Жаңадан салынатын жолдардағы пайдаланылатын асфальт бетонның құрамын біз өзгертіп, мынау қай жерге салынады, сол жердің климаттық жағдайын есептеп отырып, осы жарықтарды азайтуға болатындығын біз анықтадық. Жобалау институтының жол саласына қатысты тапқан бұл жаңалығының дүниеге келуіне жоғары білікті ғалымдарымен қатар әлемде санаулы елдерде ғана бар соңғы үлгідегі озық технологияның үлесі зор. Бұндай құрылғы әлем бойынша жетеу. Біздің Қазақстанда соның біреуі тұр. Бұл құрылғының маңыздылығы өте зор. Бұл құрылғымен көптеген зерттеулер жүргізуге болады. Қазір көптеген тұмыдынан келіп жатыр бізге осы құрылғымен зерттеулер жүргізу үшін. Бұл құрылғымен жаңағы бізде жаңалықтар ашылды. Мына Қытай елінде, Ресейдің көптеген аймақтарында, біздің Қазақстанда осы мәселемен айналысып келе жатыр. Бірақ қанша терең айналысқанменен ғалымдардың әлсіздігінен емес, мына мәселенің ғылыми есептің қиын екендігінде, күрделілігіне байланысты осы бүгінге дейін осы мәселе біріншіден физикалық құбылыс ретінде түсіндірілмеді толық. Екіншіден бұның негізгі заңдылықтары ашылмаған еді. Алла Тағала нәсіп етіп, осы аталған мәселелердің шешімін тауып, мына біздің институтқа бізге бұйырды. Асфальт бетон жамылғысының беріктігі оған қосылатын битумның ерекшелігіне байланысты. Сондықтан битумның бір түрі республиканың барлық өңірінде бірдей қолдануға жарамайды. Сондықтан ғалымдар Қазақстанда 4 климаттық аймаққа бөлген. Қай жерде қандай материал қолдану керек, қандай температураларды қарастыру керек, қандай жауын-шашынның мөлшерін есептеу керек, мынау жер төсемесі, топырақтың ылғалдылығы бәрі жолға әсер етеді, сондықтан тез өсіп келе жатқан, қарқынды өсіп келе жатқан бүкіл көрсеткіштерге ғылыми тұрғыдан жауап беруге тырысамыз. Республикалық дәрежедегі жолдардың саны 23 мың километр 700-ден асады, өйткені 704 жобалау айтып отырған ол сан жылыға қазір өсіп келе жатыр, ол жақсылық қабалайды, өйткені жаңа жолдар салынып жатыр деген сөз. Енді сол 23 мыңнан астам жолдың көп мөлшерінде мынау асфальт бетон жамылғысы қолданады. Негізгі жамылғы екі түрге бөлінеді. Біреуі қатқыл деп, ол мына асфальт бетонның неше түрлі құрамдарынан құралатын жолдар. Содан кейін қатты, бұл мына цемент бетонның неше түрлі жамылғылар түрі. Сол негізгі екі түрмен құралып тұр. Еліміздегі қалаларда бір-бірімен байланыстырып тұрған күре жолдардың жағдайының қандай деңгейде екенін сараптаудан өткізіп тұратын жол зертханасы көлігі бар.
Осы көліктің көмегімен жолдың жағдайын бақылап отыруға мүмкіндік бар дейді мамандар. Диагностика мен паспорт жұмыстарын жасау үшін барлық қажетті құрылғылар орналасқан. Бұл көліктермен мысалы 50 шақырым сағатына жылдамдықпен қозғала отырып, бүкіл жолды сканировать етіп, зерттеу жұмыстарынан кейін жақсы мәліметтер алуға болады. Сепімділік модулін өлшейтін құрылғы бар. Ол арнайы прицеп, осы машиналардың артына тіркейтін. Ол құрылғы жүктің салмағын беру арқылы жол бетіне соққы беріледі. Сол моментте ол жерде 9 датчик орналасқан, геофоновый датчик дейді. Сол орылған мезетте сол кездегі жаңа тербелісті өлшейді. Бұл айтуға жеңіл болғанымен зерттелуі күрделі, атқарылуы қиын шаруалар. Асфальт бетон жамылғысында пайда болған әр жарықшақ жол сапасын ашарлатып қана қоймай, көлік оқиғаларына да себеп болып жатады. Осы ғылыми жаңалықтың заңдылығын пайдалана отырып, осы жарықшақтардың санын азайтуға болады. Бұған дейін де институт ғалымдарының жеткен ғылыми жетістіктер жетерлік. Біздің көптеген ғылыми жетістіктеріміз өндіріске енгізіліп жатыр, тәжірибелік сынақтардан өтіп жатыр. Атап айтатын болсақ, ірі-ірі жол жобаларына институттың үлесі болды. Мысалы, Батыс Қытай, Батыс Еуропа жолы. Алғашқы Қазақстандағы тұңғыш күре жол Астана-Бурабай. Одан кейінгі мына Алматы-Қапшағай жолының жобалары, техникалық негіздеулері сияқты жобаларды жасап отырмыз. Елбасымыз бүкіл Қазақстан халқының алдына қойған нұрлы жол бағдарламасында да біз сәтті жұмыс жасап отырмыз. Биыл да келесі жылдың басында да осы мемлекетке тағы да жол саласын дамыту бойынша бір екі бағдарламасын жобасын ұсынайын деп отырмыз. Енді қорыта айтқан кезде институтымыз Қазақстанның игілігі үшін, жол саласының дамуы үшін алдағы уақыттарда табысты жұмыс жасай береді деп сенеміз. Тың тәжірибелер мен тың жаңалықтардың көрігі болған мекеменің зертханасын да аралап көрдік. Бұл жол құрылысына пайдаланатын түрлі материалдардың тығыздығы мен төзімділігі, құрамы мен сапасы осы зертханада анықталады екен. Қоспаларды көбісі шетелден келген, бұл қоспалар бізде зертханада, зертханалық сынақтардан өткен. Жол құрамының әртүрлі бөліктеріне қосылатын қоспалар, жоғарғы бет қабатына, ортаңғы бет қабатына және көріп тұрғандай түрлі түсті асфальт бетон жасауына қолданатын қоспалар. Мысалы, қызыл, жасыл, қоңыр, сарғыш. Бұны қай жерге қолданасыздар? Жолдың бет қабатына қолданады. Бет қабатын сақтап қалу үшін және жөндеу жұмыстарын мерзімін арттыру үшін және де мына дұрыс айтасыз, жол дөңгелектері сырғанамау үшін неғып түрлі түсті дейсіздер. Бұл жаңа жолды бөліп қою үшін автобус жолағы болады, веложолақтар болады, соларға түрлі түсті ұсынымдар жасаймыз. Бояғы кетпейді мынаны, не? Бояғы кетпейді. Но мықты иә, бұның қоспалары мықты болып келеді, бет қабатына төселеді. Жолды не үшін ортасын бөліп-бөліп салады? 5 метр сайын арнайы бір жолақтар бар, бөлінген-бөлінген. Олар деформационный шовтар деп аталады. Именно жаяқ жерден цементобетонымыз көтеріліп бөлінеді. Ол арнайы жасалған жолақтар. Бұл жерге сол жолақтарға құм, тас, басқа да заттар кірмеу үшін жаңбыр арнайы мастика құйып өтеміз. Бұл жердегінің барлығы арнайы сынақтан өткен дүниелер, осы қолданасыздар. Әр жерден келген қоспалардың түрлері бар. Дұрыс айтасыз. Барлық құрылыс жұмыстары нормативтерге сүйеніп жүргізіледі. Оның сапасы да сол нормативтік құжаттар арқылы бақыланады. Ал Алтайдан Атырауға дейін созылып жатқан Улан Байтақ жеріміздің жолдарын сараптаудан өткізіп, құжаттандыру оңай шаруа емес әрине. 13 жылдық бағдарламада 45 нормативтік құжаттар жасалынды. Соның 11-і мемлекет аралық. Демек біз кеден одағына кіргеннен кейін Ресей мемлекетімен және Белоруссиямен бірге сондай құжаттар дайындап отырмыз. 10-ы өзіміздің мемлекеттік стандарттар. Ал енді 24-ті ведомстволық дейміз, демек осы салаға тиісті құжаттар. Сондықтан біз нормативті құжаттар көбінесе 5 жылға жасалынады, 5 жылдан кейін жаңарып отыру керек, өйткені жаңа технология, жаңалықтар келеді, соның бәрін қайтадан кіргізіп, енгізіп, солай жасап отыруымыз керек. Сондықтан сол нормативті құжаттардың барлығы осы біздің ғылыми зерттеу институтында жасалынады.
Сол жобада 3163 шақырымды біз осы көліктердің көмегімен жасап шығардық. Ол жерде Алматы, Жамбыл облыстары, оңтүстік Қазақстан, батыс Қазақстан облыстары, Қарағанды облыстарында жалпы жаңағы 3163 шақырым түсірілген болатын. Биылғы жылы осы 2016-2018 үш жылдық жобасы бойынша 2016 жылы 1070 шақырым жасалып отыр, яғни диагностика мен паспортизация жасалып отыр. Естеріңізде болса, ілгеріректе жол бетінен доңғалақ іздерін көретін едік. Тіптен кей жерлерде сол іздер терең болып ойылып кететін де, жеңіл көліктердің жүруіне қиындық тудыратын. Ал қазір байқасаңыздар, ондай жолдарды көрмейсіз. Мұның барлығы осындай мекемеде жүргізіліп жатқан тынымсыз зерттеу жұмысының жемісі. Мына жерде жүргізіліп жатқан тәжірибе бұл асфальттың беріктігін тексеру үстінде. 10 сантиметрлік мына асфальтке 17 килограммдық салмақпен бір із жасауда. Бұл тәжірибе біраз уақытқа жүргізіледі. Соңында қорытындысы мына жерде көрсетілген. Міне, мына жерде 6 бірдей тәжірибеден өткен асфальттың түрі тұр. Бұрынғы кездері қолданылған асфальт міне дәл осындай сапада болған екен. Міне көрсеңіздер, менің қолым бататындай 1 сантиметр көлемінде арнайы із түсіп қалған. Жаңа ғана жерде жүріп жатқан дөңгелек із. Бұл көліктің дөңгелегі іспетті есептелген. Бір жермен жүре бергеннен кейін ол жерге арнайы із түсіп қалады. Жолдың сапасы бұзылады. Ал қазіргі кезде қолданып жатқан бетонның түрі дәл мына асфальт екен. Мынандай түрі де бар, ең берік түрі. Бірақ біздің елімізде кеңінен қолданылып жатқан асфальттың түрі дәл мына менің қолымдағы. Бұл тәжірибеден өткен асфальттердің сапасы жақсарған сайын бұның құны да жоғарылай береді. Соған байланысты бұның тапсырыс берушілер де сапасын және құнын есептеп, өздеріне қолдануға шешім қабылдап отыр екен. Міне осындай тәжірибелер дәл осы зертханада жүргізіліп жатыр. Жаңалығымен әлемді мойындатып отырған мекеменің басшылығында отырған Бағдат Бұрханбайұлының Асқар тауы әкесі техниканы жетік меңгерген маман болған. Сол кездері трактор бригадирі, ауыл шеберханасында механик, тіптен төрт түлік мал асыраудың қыр-сырын жетік білген екен. Сол кісінің жанында жүріп мен бала күнімде темір-терсек өте жақын болдым. Жас күнімнен бастап осы мен ауылда айдамаған, рөліне отырып көрмеген ауылдың техникасы автомобилі қалған жоқ. Сондықтан болар мен осы автомобиль саласына, автомобиль жолына өзім былай уақыт өте келе бейімделіп, осы саналы түрде осы Алматы автомобиль жол институтына келіп түстім. Және мені 1984 жылы әскерге алып кетті. Германияда Кеңестер одағының армиясының қатарында болып қызмет жасадым. Ол кезде де мен Алла тағаланың нәсіп еткені автомобиль ротасында болдым. Одан кейін Алматы автомобиль жол институтына оқуға түстім. Бір Алланың нәсіп еткені осы тағдырымның бәрі осы жолмен байланысты келе жатыр. Ес білгелі техниканың айналасында жүріп, есейгенде сол техниканың табанына тақтайдай тегіс жолды төсеуге үлес қосып жүрген Бағдат Телтаев өз мамандығын қайырлы мамандық деп біледі және оны мақтан тұтады.